Маңғыстау өңірінде амал мерекесін тойлау ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүр. Таң бозынан ауыл жастар үлкендерге ағайын туысқа барып, жақсы тілек айтып, төс қағыстырып көрсет. Жұртшылық жыл жақсылығымен келсін деп бір-біріне игі тілек білдіреді. Алдын ала үйдің іші сыртын тазалап, сандық түбіндегі таза киімдерді шығарып, жылды жақсы көңілмен, ізгі ниетпен бастайды. Наурыз көже дайындалып, өкпе ренішті ұмытылады. Сый-сияпат ұсыну да осы мейрамның еншісінде. Әлгі қазан толы ет басып жатады, бауырсақ пісіп жатады, дастархан жасаулы тұрады. Есіктен кішкентай көршінің балалары жүгіріп келіп, көрісіп, бәріне бақытты бол, алғысын айтып, ұстарын толтырып, конфетін беріп, сөйтіп, сосын сол көршілердегі жасы кішілер келіп көрісіп бастайды. Сонда кетіп бара жатырып, айтады жігіттер көрісіп кетіп бара жатырып, ой, керемет ес шығып жатыр, соңыра ет жеуге келеміз деп айтып бара жатады. Сонда кешке дейін бір таусылмайтын керемет мереке болады ғой. Сонда амал күні пісірілген астың дәмі, немесе сол сияқты наурыздық деп атады етті, ал шұбат, ақ мол болсын деген сөз бар ғой енді. Ақ сол тас төгіліп жатады сол күні әйтеуір. Әлгі уыз керемет болып пісіп тұрады. Осының барлығы Маңғыстау өңіріндегі, Маңғыстаудың малды өңірі көшпелі шаруашылықпен айналысты. Ол уақытта өндіріс ештеңе болған жоқ, бірақ та сол салт дәстүрді сол күйінде саф алтында ештеңесін өзгертпей сақталып кетті. Мен кішкентай күнімде, бала күнімде қандай амал тойланды, күніге күнге дейін ауылда соны тойланып отырғанда тәубе дейтін нәрсе, шүкіршілік етуіміз керек. Қазаны оттан, азаматы аттан түспеген қазақ елінің көне дәстүрі салты мен ғұрпы Маңғыстауда ерекше сақталған. Ал отпантау өңірдегі түрлі ұлттар мен ұлыстарды бір тудың астында біріктіріп, татулық пен достықтың мекеніне айналған. Амал көктемнің ғана емес, ауыз біршіліктің мерекесі. Неге көрісу 14-ті күні? Себебі ары қазақтан келе жатқан заң бойынша 14-ті күні амалдың 14-ті барлық адамның туған күні болып есептеледі. 13 күн дүниеге келген бала 14-ті күні бірге шығады. Келесі жылы 14-інде екіге шығады, ары қарай жалғасады. Сондықтан бұл жалпы халықтық туған күн. Туған күн құттықтау керек, көрісу керек, тілегін тілеу керек, сосын ары қарай жалғастыру керек. Енді қазақ даласын білесіздер, 3 күндік жерде болуы мүмкін адамдар амалды 3 күнге созады. 14-ті, 15-і, 16-сы күні. Осы 3 күнде атпен, қосатпен де мысалы үшін шығыс Қазақстаннан оңтүстік Қазақстанға келуге болады, батыс Қазақстанға келуге болады. Немесе керісінше барып кездесе алады. Сондықтан бұл 3 күнге созылады. Қазақ халқы 14-ші наурызды амал дейді. Ол наурыз айының да, көктемнің де, жылдың да басы. Сондықтан ел мен ел осы күні көріскен. Бір-біріне үй келмесе, еш нәрсе дүние жаңғырмайды. Бір-біріне үй келмесе, шақпақ, мысалы бұрын шақпақ тасты үй келіп жандыратын сияқты. Иә, мына қол жаңа жыл келген кезде, ұлыстың ұлы көңілінің келген кезде бір-бірімен табысып, бір-бірімен энергия алмасып, бүгінгі айтқанда, бүгін бұрынғы ескі өкпе қалдықтарының бәрін ұмытып, жаңа өмір бастайды. Бұл қайтадан жарасу, қайтадан табысу, аман жылға аман жеткеніне шүкіршілік қылу. Көңіл көңілден су ішеді. Содан да болар қазақ қашанда жан райына қараған. Амал мерекесінде бар жақсысын киіп, көтеріңкі көңілмен 40 үйдің есігін ашып, таң сәріден көрісуге барған. Дәстүрді сақтап білу керек. Ұлттық дәстүр сақталмай, ұлттық салт дәстүрімізді ұстанбай, біз өзіміздің болмысымызды ұмытып кетеміз. Біздің қазіргі балалардың мінезі, характер өзгеріп бара жатыр. Сол мына ұлттық дәстүр оларды көрісу дейтін қандай әдемі. Сәлем беріп көрісіп, жүзін төмен салып, қолын беріп көрісу. Келіннің қайнағаға көріспейтіні. Көріспей кеткен адамдардың өзі осы үш күнде келсе, олардың арасында достық орындайды. Себебі бұл достық жаратқан иенің кездестіргенін туылған деп есептеледі. Осылайша амал мерекесінде ақ дастарханға сары май мен бауырсақ қойылып, наурыз көже пісіреді. Айта кетейік, Маңғыстау жұртында 14 жылдан бері амал мерекесін отпантауда тойлау үрдіске айналған. Ал биыл бұрынғыдан да өзгерек болайын деп тұр. Ақшаңқан күйіз үйлер тігілмей, тек жиналғандар қара шаңырақта бас қосады.